Елена Разарвина таң атысымен көшені тазалауға шығады. Бұл жұмысы кешкі 6-ға дейін жалғасады. Қоғамдық жұмысқа тартылған азаматша 37 000 теңге жала қалады. Одан басқа қосымша табыс көзі жоқ. Әрі тұл жетім. Соңғы айлар жалақысының кешіктіріліп жатқаны жалғанға жұдырық болды деп ашынады. Нам не дают зарплату уже вот. Кешіктірген айлығымызды тамыз айында береді деді. Ал кеше қазан айында береміз деп айласпанға бірақ шығарды. Айына мен 37 200 теңге қолғаламын. Ал келісім шартта 59 500 теңге деп көрсетілген. 37 000 теңгеге қалай күн көреміз. Оның өзін кешіктіріп бермей жатыр. Разарвина секілді 9-ден аса шымкенттік қоғамдық жұмысқа тартылған. Барлығы еткен еңбектерінің ақысын ала алмай жүр. Өтініштерін айтып, қала әкімінің орынбасары Гүлжан Мамытқызының қабылдауына кіріп, мәселені шешіп беруді сұранды. Кто-то там пенсии получит, кто-то пособие получит. А я живу на 37 тысяч. Мне как быть? Мне сейчас аренду надо заплатить. Мне надо тоже в парикмахерскую сходить. Я хочу выглядеть как вы. Жалақысы жүргендердің жағдаймен жергілікті билік басшылар таныс болып шықты. Айтуларынша, қаланың статусы өзгеріп, құжаттар қайта жасалып жатқан тұста, жалақы мәселесінің шынымен кешіктіріліп жатқаны рас дейді. Бюджет облыстың еншісін алып шыққалы, қаржы тікелей республикалық қазынадан бөлінеді. Бұл процесс ұзақ уақытталып, қарапайым жұмысшыға дейін қаржысыз қалғандарын жасырмады. Бірақ алдына келгендердің айлығын келер дүйсенбіге дейін шешіп береміз деп уәде етті. Қазір ешкім алған жоқ, потому что у нас идет полное переоформление. Почему я говорю, да, почему я говорю? Потому что понедельник, если успеем даже пятницу, но сейчас полное переоформление, это от нас не зависит, это все электронное. Ал айлықсыз қалған азаматтар жұмысын тоқтатқан жоқ. Қоғамдық орындарын таза ұстау міндеті болғандықтан қиянат жасамады. Еңбек ақылар кешіктірілсе де берілетін естіп тарқасты. Лаура Нақпызы, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.